Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Тусон қаласындағы шетелдік серіктестермен ынтымақтастықтың арқасында Алматы медициналық училищесі мейірбекелік іс бойынша оқыту бағдарламасын өзгертіп, реформалап, училищенің материалдық-техникалық базасын жақсарта алды. Біздің оқытушылар Тусонда бірнеше рет тағылымдамадан өтті. Аризона университеті мен Пима колледжінің медициналық кадрларын даярлау тәжірибесін қабылдады. Біз алғаш рет мамандырылған мейірбике және мейірбике менеджер біліктілігімен кадрлар даярлауды бастадық. жылы колледж Сорос қорының грантын жеңіп алды. Ол грант оқу процесінде қажетті жабдықты сатып алуға жұмсалды. Американдық халықаралық денсаулық сақтау одағы 24 мың Америка құрама штаты доллар сомасында жабдықтармен және училищені оқу әдебиетімен жабдықтады. 1997 жылы интернетке қосылған оқу ақпараттық орталығы ұйымдастырылды. 2004 жылы Миннесота университетінің медбикелер мектебімен басталған серіктестік медбикелерді оқытуды жетілдірудің, жаңа оқу ресурстарын кеңейту мен пайдаланудың, оқытушыларды жаңа педагогикалық технологияларға үйретудің жаңа кезеңі болды. 2005 жылдың мамыр айында біздің колледж базасында Миннесота серіктестері Орталық Азия аймағының үйлестіру кеңесінің мүшелеріне мейірбикесі бойынша семинар өткізді. Семинар әріптестердің оқыту бағдарламаларымен қатар біз студенттердің ғылыми іздестіру, аудиториядан тыс жұмыстарын ұйымдастыруда әртүрлі біліктілігі бар мейірбикелерді даярлау үдерісіндегі өзіміздің атқарымдарымызды ұсындық. В первые годы независимости Алматинское медицинское училище, благодаря сотрудничеству с зарубежными партнерами из города Тусон, смогло изменить и реформировать программу обучения сестринского отдела, улучшить материально-техническую базу училища. В Тусоне наши преподаватели неоднократно проходили стажировку, перенимали опыт подготовки медицинских кадров Аризонского университета и Пима колледжа. Впервые мы начали подготовку кадров с квалификацией специализированной медсестры и медсестры-менеджера, организатора сестринского дела. В 1995 году училищем был выигран грант фонда Сорос, потраченный на приобретение необходимого в процессе обучения оборудования. Американский международный союз здравоохранения оснастил оборудованием и укомплектовал учебной литературой училище на сумму 24 тысячи долларов. В 1997 году был организован учебно-информационный центр с доступом в интернет. Начавшееся партнерство со школой медсестер Университета Миннесоты в 2004 году – это новый виток в совершенствовании подготовки медсестер. Расширение и использование новых учебных ресурсов, обучение преподавателей новым педагогическим технологиям. В мае 2005 года на базе нашего колледжа партнеры из Миннесоты провели семинар для членов Координационного совета Центрально-Азиатского региона по сестринскому делу. На семинаре наряду с обучающими программами партнеров мы представили свои наработки в процессе подготовки медсестер с различной квалификацией в организации научно-поисковой, внеаудиторной работы студентов.